Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шоколад жасаймыз үй жағдайында, және де пирогым дайын. Осындай тиын шоколад және жүрек және асық шоколад. Ең алдымен бізге керек заттар олар, және формалар керек. Пластикалық форма, силиконның форма және екі түрлі шоколад керек, ақ және қара. Және шоколадқа қосатын малиновый стружка осындай. Және менің қолданып жатқан шоколадның фирмасы Сикауа. Ең алдымен шоколадты суға ертіп аламын. Кондитерский мешокқа салып аламын шоколадты грамдап, және де соны ертіп аламын ыдысқа құйып. Сосын осы қалыптарға құямыз. Ең алдымен қалыптарды тазалап шығуымыз қажет. Айғыз болмауы қажет қалыптар. Ең алдымен тиын пластикалық формасына шоколадтарды құйып, жақсы араластыру үшін жерге ұрамыз, шайқаймыз осылай. Жерге қатты-қатты, өйткені ауа қалып қалмас үшін, жақсы аралас үшін. Тағы енді жүрек формасына бұны начинка қоямыз. Бұнда стружка, малиновый стружканы пайдаланамыз начинка ретінде. Енді осының бетіне кокосовый стружканы, малиновый стружканы себіп аламыз да қайттан жерге ұрамыз. Өйткені шоколадтың пішіні жақсы шығу үшін. Енді асыққа ақ шоколадты қолданамын мен. Осылай құйып аламыз, асырмай. Және бұны да жақсы араласу үшін жерге ұру арқылы шайқаймыз, ұрып шығамыз жерге. Осы силикон формасы өте жақсы екен. Тез шығады екен, шоколадты тез аралас. Ал пластикалық формасы сәл қиындау болды маған. Силикон формасы, асықтың формасы өте жұмсақ екен, ұнады маған. Енді шоколадымыз 25 минутқа жалпы морозилкаға салып алдық. Енді шоколадтарымыз дайын. Ең алдымен мен жүректегі шоколадтарымды шығарамын, жүрек формасындағы. Әдемі болып шығыпты. Енді тиын формасынан алып жатырмыз, пластикалық. 200 теңге. Және асығымыз өте тез шығады. Силикон формасын алуға кеңес беремін. Өте жақсы екен силикон формасы. Енді осы шоколадымызды бояп шығу қажет. Ол үшін менде кондурин бірінші рет қолданудамын. Жалпы кондуринді 3 жағдайда ертеді екен. Біріншісі спиртпен, екіншісі сұйық маймен, үшіншісі жай өзін жағуға да болады екен. Сапасы жақсы болса жылтырауына байланысты. Ал мен жай өзін бояп жатырмын. Осылай әдемі шығады екен. Кондурин, пищевой кондурин. Осылай бәрін біркелкі бояп шығамын. Және де бір асықты бояуым қажет. Асықты бояймын. Өте анық шығады екен. Жалпы маған синтурин ұнады. Енді осына коробкаға саламыз. Менде мұнда шоколадқа арналған коробка және мадлен печеньесінде саламын. Жалпы менде мадлен печеньесі болсын, пирогтар болсын, каналымда бәрі бар. Каналымды көріп тұрсаңыздар болады. Жалпы назарларыңызға рахмет. Ұнаса лайк, комментария тіркеліп кетсеңіздер қуанамын. Және де осыны кішкентай аю шоколадтар жасадым. Осылай әдемі болып шығады екен.